әкімдік мүшелерінің кезекті отырысы кеңейтілген түрде өткізілді. Президиумда қала әкімі Қайрат Нүкенов пен оның орынбасарлары жайғасқан, төрағалық еткен өңір басшысы күн тәртібімен таныстырды. Алғашқы сұрақ аймағымыздағы діни ахуалға арналды. Ішкі саясат бөлімінің басшысы Зинаида Әшімқызы 18 діни бірлестік әділет органдарына тіркеліп, өңірімізде жұмыс жасап жатса, оны мұсылман мешіттері екенін атап өтті. Қазақстанда ушығып тұрған мәселе радикалды діни терроризм мен экстремизм. Оның алдын алу мақсатында жұмыстар атқарылуда. Құқық қорғау органдары, әкімдіктердің дербес бөлімдері және діни бірлестіктер өкілдерінің қатысуымен қаламызда екі ақпараттық түсіндірмелі топ құрылған. Есепті кезеңде бұл топтар 145 кездесу өткізді, оған 13246 тұрғын қамтылды. Ақпараттық түсіндірмелі топтардың жұмысы барысында 19000 буклеттер және ақпараттық материалдар таратылды. Сонымен қатар облыстық республикалық ақпараттық топтар қаламызға келіп кетіп жүргенін біз жаңалықтарымызда көрсетіп жүрміз. Билік терроризм бабы бойынша сотталған 5 адамның отбасына қолдау көрсетуде екен. Солардан шыққан 3 балаға мектепке жол акциясы барысында қолдау көрсетілсе, бір бүлдіршін балабақшаға орналастырған. Бір сотталушының жұбайына ем-дом алуға да қолғабыс білдірілген. Енді бірінің құжаттарын түзетуге көмек беріліпті. Біраз уақыт болды, дәстүрлі емес дінге еліктегендермен ауқымды жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Қазіргі уақытта олардың саны қалай өзгерді? Ұлғайды ма, азайды ма? Әлде сол қалпында қалды ма? Бұл бағыт бойынша біз Солнечный кентін түгел қамтыдық. Қалада бұл жұмыс жалғасуда. Қараша айының басында Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен Ішкі істер басқармасы деректерін беруі тиіс. Қазір учаскелік полиция инспекторлары әр үйді аралап тексеруде. Әкім сонымен қатар протестанттық діни бірлестіктер мен қарым-қатынас қандай екенін сұрап білді, бірақ жауап қанағаттанарлықтай болмағаны анық. Қазанның 18-інде рухани келісім күні аталып өтілді. Соған қатысты арнай кездесу ұйымдастырғанда барлық діни бірлестіктерді шақырдық. Өкінішке орай протестанттық діни бірлестік басшылары біздің шақыруымызды қабыл алмай, ол шараға қатыспады. Бүгінде дәстүрлі емес діни ағымдар саны кемуде. 2012 жылы олардың саны 21 болса, қазір 18-і қалды. Өйткені заң жүзінде тіркелу үшін діни бірлестіктер құрамында 50 адам болуы керек. Бұдан кейін мінбеге бас спортшымыз Зейнеп Нүркенова шықты. Ол дене шынықтыру мен спорттың даму жөнінде есеп берді. Қаламызда бүгінде 5 спорт мектебі болса, оларда 5200-ге таман бала түрлі спорт түрімен жаттығуда. Әртүрлі деңгейдегі жетістіктерімізде басшылық, еңбек ұжымдары мен ұйымдар ішінде спартакиадалар ұйымдастырылып жүргенін білеміз. Ұлттық спорт түрлері дамуда, мүмкіндік шектеулі адамдарды спортқа тартуда тиісті деңгейде атқарылуда. Дегенмен облыстық спартакиадада көш соңында екенбіз. Сондықтан ескертулер де жасалды. По итогам спартакиада қорытындысы бойынша тәртіптік жауапкершілікке тарту жөнінде қарастыру керек. Келер жылы жағдай өзгермесе атқарып жатқан лауазымдық міндетіне сәйкес келмейтін жөнінде мәселе көтереміз. Бұдан басқа қала әкімі қаламызда веложолдар мәселесін қарастыруда салынып жатқан және салынатын спорттық алаңшаларды мекемелердің меншігіне беру керектігін тапсырды. Ал Екібастұз футбол клубының қаржылық жағдайы да мәз емес болып шықты. Бүгінгі күні оның 50 миллион теңге шамасында түрлі қарызы бар екен. Алдағы уақытта бұл футбол командасымен мәселені шешіп алуымыз керек. Жас футболшыларды алдамай айтуымыз керек. Келер маусымда ойнаймыз ба, ойнамаймыз ба, соны анықтайық. Толыққанды ұстай аламыз ба. Әзірге бастай беріңдер, ойнай беріңдер, ақшаларыңды кейін береміз деп футболшыларға айтудың керегі жоқ. Үлкен кәсіпорындардың кейбірі қол ұшын беруден бас тартуда. Шағын және орта бизнестің арқасында 10 миллион теңге таптық. Қалған 20 миллион теңгені қайдан табамыз? Оны білмейміз. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автожолдар бөлімі басшысы Ізбасар Сәрсенбаев санитарлық тазалық айлығы мен тиімділік жөнінде есеп берді. Шамаларына қарай кәсіпорындар мен халық бұл науқанға қатысқаны мен ертегілген қыс кедергі келтіргені анық. Бүтіндей алса, қаламыз мен ауылдарымызда жалпы қалалық сенімділік тиісті деңгейде өткен жоқ. Санитарлық тазалық жөніндегі жоспарымыз толық орындалмады. Бірақ осыған қарамастан қала әкімі бұл жұмысты жалғастыру керектігін тапсырды. Және бақылауда ұстау қажеттігін атап өтті.